Рахат. Рахатнай мынандай лайк просмотрлардан кейін. Әр видеомда жиналатын просмотр мен лайк ол сендердің арқаларыңда. Барлығыңызға көп-көп рахмет айтқым келіп отыр. Если шыны керек, мен 100 мыңға жетем деп ойлаған жоқпын. Я әл жеткен жоқ, но бірақ аз қалды. Мен YouTube бастаған кезде даже менде мынандай просмотр, мынандай лайк жиналады деп те ойлаған жоқпын. Просто пабык стримін етіп бастаған адаммын. Әр күн сайын сендердің активтеріңді көріп мотивация алып, осындай жағдайға жеттік. Берсе, одан да күшейте берем деп ойлаймын әрине. Әл жетеміз 200 мыңға, 300 мыңға, одан да көп-көп. Самый главный денсаулық болсын, и самый главный тірі жүрек. Осы видеода көретіндеріңіз просто жесткий контент. Бұл жерде деген көптеген история болды. Біріншіден, біз бүкіл островты өзімізге алдық. Ол жақтағы жүрген адамдардың барлығын, тұрған үйлердің барлығын рейдетіп, барлығын қорқытып бастадық. И одан кейін, осы видеоның ең главный части, ловушкасы үйінде миллион үйге рейдеттік. Ол жақтан мен деген 20 рет өлген шығармын. Но бірақ сонда да рейдеттік сендер үшін. Ол үйдің ішінен шыққан ресурсты өздерің көріңдер. Мен ойымша ол ең жоске оқып сияқты. Видеоны қарай беріңдер. Кішкентай рекламадан кейін. Өзіңнің ойнап отқан ойындарыңнан Потникатқа кетіп баратсың. Ол жақта сенің киінетін ештеңің жоқ болса, саған Loot Farm көмектеседі. Ол жақта 2%-тық комиссия мен 5% бонус күтіп тұр сені. И ол жақта көптеген оружиялар мен киімдер бар. Loot Farm-мен бірге ол. Дәл осы кез менің серверге жап жаңа кіріп отырған кезім. Менен бұрын Леон кіріп қойған. И ол картаны айналып жүргенде бір гнев айтып жатқан үйді алды. Әрине ондай үйлердің ішінде ресурс болады. Бізге керек начальный ресурстар. Ол жаққа маған Леон бірінші спальник лақтырды. И сол жерден жаймен тұрып, жаймен выживаниямызды бастадық. Қандай серверде ойнадың деп отқан шығарсың. Әрине ол фюри. Ол жақта әр апта сайын, әр вайп сайын сендерге әджемі подаркілерден дайындап қояды ол жақтың админі. Поэтому олардың группасында барлық заттар бар. Мен ол жақта 4-ші серверде ойнадым. Барлық информация описанияда болады әрине. Сендерге промокод и магазиндерінде еще ящик бар. Так, мен келе атырмын. Чё, почём? Мынау біздің үйіміз ба, типа? Жо-жо-жо. Мәссаған. Нақта деген? Азмаз лут бар ғо? Нет, для начала. Для начала, понял. Кит, типа. Хм, екінші версак, типа, я понял. Так, на жақта онда луттарда жаймен-жаймен разбираться ету алайық. Разбирать ету алайық та и... Кеттік. Так, біз деген пустыни адамыз, емай ауыр ғой, мен негіз ауыр ғой да, бір нормальный так жерге құрастырғым келе тұр үйді. Бұйырса, чтобы рейдить етін и фармить ететін да, сераны нормальный так. Иә, ондай жерді сразу тауып алдық. Міне, дәл осы жер. Ол жақта военный туннель бар и үлкен остров. И оның қасында большая нефтевышка. Бізге екеу ғана керек. Біз мына видеода эрталарға бармай ақ қояйық дедік. Тек военный туннельді лутать ете беріп, оның ішінен көптеген лут алсақ, соның өзі де жетеді бізге. И ол жақта көптеген үй болады. И еще қасында қыс бар. Поэтому бірінші город NPC-ге тіпі лақтырып, сол жақтан жаймен луттарымызды переработкеге тығып, жаймен өзіміздің островымызға рата кетек дедік. Раттаунға барамыз, раттаунның ішінде тұрамыз да. Бәрін лутать болғаннан кейін город NPC-ге тіпі лақтырамыз. Ең лучший РТО үстінде қара топовый ящиктер тұр, қазір бәрін лутать ішем. Идеально. Самый лучший РТО осы бар. Лут деген миллион болады да ана жерде да. Так, қостың ғой да? Идеально. Маған зеленый үйлер. Компонент өзімізде де бар енді, но бірақ сонда да әлде де компонент бізге керек. Ей, мына жерде керек емес компоненттерді тығайық енді. Кеттік онда. Өзіміздің баратын жеріміз алыстау, поэтому город бандит, город NPC-ге тіпі лақтырамыз а. Мен қабір өкем жоск үй салып тұрған сияқты, мен де кәм 20 FPS түсіп кетті ол кәдімгідей. Так, керек заттарымды изучать етіп алайын, чтобы бұйырса смело жүріп скрафтить етін. Так, бізге хатаға 150-160 скрапқа, онда 150-140 7000 ағаш керек бізге. Қалған скрапқа тас алып тастаймыз. Город NPC-ден керек заттарымызды сатып алдық. Керек заттарымызды изучать етіп алдық. Енді үй салатын жерімізге кету керек. Баратқанымызда бір гнеуші үйді көріп қалдық судың бетінде тұрған. Ішін қарап кетейін дедім. Қарағанымда ішінде компостердің ішінде удобрениелер жатырды. Оны біреулер түсінбеуі мүмкін. Олын зат ол деп. Оны сен барлығын жинап, город NPC-ге барып обмен жасасаң болады. Оның орнына сера береді. Кәдімгі плавленый сера. Оны сен пайдаланып рейд жасасаң болады. Не түскенін өздерің қараңдар. Тихо.
Ема, нехта мне компостер давал мне вообще. Ай, бай. Подожди. Так, в общем. Так, без кассирага боимся. Осы заты жинеймиз, да? И барамза каз город бандит, а город NPC жака барамза со осын тапсыртсаймиз. И бізге сера берет осыған. Обмен сера. Олях барандар, бізде дейін ганеше сера вот. Меде деген 2228 удобрение, да, удобрение. Йо-хо-хо, моя еще на ящиктердің ішінде азмаз лут там бар. И шкафтың ішінде тоже о. Самый нужный заттар далайық та кетик на жерден. Корсын, Леон. Мерик. Мессан. Ящиктер шаруатсың мен, уже не. И так сыспает кангизи. Кабина ящик еще нас там салпсай. И диги не дохрас ралда. Кабирса бранчер там сговорамс. Ё-моё, миллион одним синди походу, да? Ай, бой. Как раз жит пяткан ресурс стар. Как раз жит пяткан компонентир. Ай, красавчик. Лутать стол. Вон мансира шарпца. Понес он гузенди. Он же тун сиратор газер. Китка удобрение. Так, якманга обмен же садом. Так, посмотрите, ген. Крак мансира. Плавленный. Найс. Просто идеально. Им зонгасн да, казаки не дорогие темс. Просто изи плавленный крак мансира. Ё-моё. Как будто серьги же уже нагреб. Дала там крак мансира того лгандей вот. И потом содан кейін керек заттарымызды скрафтет тікті үйіміздің қасында военный туннельді лутать етіп қайту керек. Ол біздің бірінші артымыз. Так, неде олса енді бірінші артымыз, как бы военный туннель лимай лутать етпегелі бару кәм. Бірталай олды, если честно, военный туннельдің ішіне не спамить етілетінде де өлмеймізді, оның ішінде айтпақшы деген военный туннельде да, зеленый и сосын тағы да красныйлармен лутать етуге болады деп мен видеолардан көру едім жалпы. Так, на жерде NPC қазы кең бірі да дайы көріп бірге өтіп. Так, оның ұжымен көріп қалыпты, мал. О, кронейшн. Так, мини MP5 снат казар, ё-моё. На натуре ваншот. Нормально так компоненты смотрим на ботлардинг узнем бару. На жерде ботлар көбейке, мен қазір MP5-ін сынап, нанғарыңдарға бір қып салып, үйден барып, мен жаймен питон алып қайтайын бұған. Бұрталай ботын шапалан сатып жүрдің бәне өжі. Ема, ема! Нағапталда да бір бот отыр кен, мен сен атып тұрған жүрділесем ана ботларға. Эй! Адамдар келді, адамдар келді! Ака мен! Алло, мен өлтіп сатып, басқа бір микрофон өлтіп сатып. Шында керек, военный туннельге адам келетті ойлаған жоқпыз. Қайтадан бардық. Окей, асықпай барайық онда. Біздің қайтып келетінімізді білмейді анау деген. Броня дым жоқ, біздің қалтамызда бар. Анау деген лутатет хом жасап кетуді мүмкін. Иә, ол лутатет хом жасап кеткенде шығар даже. Иә, таза мал екен просто бар ғой. Қайда тұрады екен? Жақын жерлерде тұрады ол. Яре біздің атыс атқанымызды көрді да келді да. И лутатет қашып кетті иә. Военный ешіктің бәрін алып кеткен. Ну ты мал просто. Үйден хазмат жаса, кеттік үйін іздейміз натуре. Ат атқан кім? Саған ат отыр ма? Яна, захват қосты. Захват, әрті. Қай захватты қосты? Ошақта. Ана жақта тұрады қол. Я. Үйден шық, үйден шық, үйден шық. Маған деген кәм. Үйден шықты. Кәдімгі пятерклер бар қол. Соларда скрафте сенде изучын қо пятерклер. Пока захват анау деген бар. 10 минут захват ол. Ана жерден кетпейді сірә по-любому. Қазір айырамыз. Чего? Қашты ол? Білмеймін. Глушакпен атты. Әйтеуір жоғарыда тұр анау деген. Она ешек басып вышка деп отыр 100%. Потому что ол обзор көп анада бар ғой. Мен арқайын көріп тұр анау. Мен уже бекететіп жатырмын. Атыл маған қарата. Басқа сенің артыңнан кетті. Мынау позициясын өзгерт жүрт. Вышкада жоқ. Вышкада жоқ. Вышке өзім міне аламын қазір. 100% позициясын өзгертіп тастат. И біле атып жатыр бір жерден. Жоқ, бот емес. Анау атты. Анау да атып тұр маған. Алдымызда, алдымызда, алдымызда анау деген. 190-200 жақтарда. Анаған атпай тұрғы боты. Қатау алам, 200... А, көрдім, қазматпен, қазматпен, дәл алдымда 200...
190 жақтарда. 16 хит, минус 16 өрдім, минус 16 өрдім өшім. Атып атырым, қара. Ек, басына өрдім, ек хит еші. Пуш етіп атырым, жәйме, пуш етіп атырым, жа-жа-жа, өлген жоқ. Ана, да, акас өркісе, мауэляш? Окей, окей, баратырым менде, қапталына пуш етіп баратын. Бірге работаем. Өшерлерді, өшерлерді. Ай, красавчик, онда қайтық білет. Күттік-күттік, ешкін білген жоқ. Жаңа жасак беткен захваты алдында ғандай сынып қалды. Ішіне топлева салмағаннан кейін. И жаңа адамның үйін іздеп, обязательно рейд ету керек болды. Ол островта тұрады деп ойладық. Осы островтағы барлық жерден іздедік. Бұл жерде клан ойелер де болды, кішкентай кибеткілер де болды. Мына жерде 2 на 2 кибетке тұрды. Бірақ менің ойымша ол 2 на 2 кибеткеде тұрмайтын сияқты, потому что АК-47 мен жүр ғой, как бы. Но бірақ любой болуы мүмкін, любой зат болуы мүмкін. Мана клан үйде тұрады сияқты, мен ойымша. Арттағы клан үйі бар да, и сосын мана таудың үстінде, қыс жақтар таудың үстінде бір үй тұрды. Сол екеуінде қарап қайтайық онда кеттік. Мына жақта да бір үй тұр, аңғара. Мына жерде де бір үй тұр, незарежный үйлер. Мыналардың бәрін тексеріп шығу керек, чтобы жаңағы қаздың үйін табу үшін бар ғой. Мына үй бар, міне мына клановый үй тұр. Менің ойымша клановый үй жалпы незарежный сияқты, есіктерінің бәрі тұр. 8 есікпен қарап тұрмын. И лестница тұр еще. Ол еще деген жабы жақын келіп жүрді да, осы болуы мүмкін негізі бар ғой. 100% білу үшін бар ғой. Қайтадан ананы іздеп жүріп бір өлтіру керек. Тағы да кездесу керек ананы. Сосын ол қайтып шыққан кезде осы жаққа қарата, сразу осы жаққа қарата жүгіреміз. Лестницалар тұр, қара ананы қара. А что за казакинг и кина? Не рыжины? Да. Блайва Расанг это богатый и болумум кунинда. Надо и клан, надо и тим рейлердинг шинде лут полат. Жа, казакинг это ушин без геосов тага барл гайдер и ед пасогрик. Бернче остан басах тедик. Так. Да, подберем воинда. Подберем. Оля, жан-жағыңдыға, Оля. Но мана қаздың үйі болмай шықса, ол келет кәз бізге антирейтке. Еще. Тағы да бір есік екен. Жетет бізде, жетет. Тағы бір есікке. Сонда, тағы есік. Найс. Круговой есік па? Оған жетпей қалу мүмкін енді. Енді бітті почти. Жетпейді маған онда бізде. Үйден жасақ қайту керек. Кеттім мен онда. Монета. Блин. На ол қаздың үйі болмай шықты. Ну, нормально. 8 мың металл как бы. Осы военныйдың қасында тұрады ол. Яре бар ол. Қапталдарда, мына жақтарда қарақ байтек шыр. Е, ана сол отыратын үй, прикинь. Сол отыратын үй, е. Ешқандай жер рейдтілмеген ба? Е, нормально екен. Мынауға міне, мейн мынауға, по-моему. Мыналар буфер болу керек, е. Үй деген, тата міне, кенг бар. 51 стейбл. Е, нақты сияқты қара, отыр ғой, не қара. А металды барыпсың ба? Е, вообще, үй деген, нанғыра кәм. Не то салған кілеңандай, дұрыс салмаған. Ағашына жер даже. Ағаш тесік бірекші. Аш тесік көрекші. Та-та-та-та-та, подожди. Бізде 1 минут рейд блок, да? Біздің үйіміз ондай қатты алыс дейміз, жақсы скрафт етіп қайта қоямыз. Ема, соло адам болатын болса, осының үйі болуы мүмкін. Менде бітті әрине разырмай. Асында тағы да бір каменный үй тұр. А, мұна мана қарап кеткен үйіміз ғой. Кеттік онда скрафт етіп қайтайық. Е, мына үйді рейд ету керек бізге, по-любому. Потому что соның үйі болып шығу мүмкін. Если оның үйі болмаса, мына үйді рейдетеміз, осы последний кибет, осы жердегі. И если ол болмайтын болса, манағы не жақта тұратын клановый үй, соған дайындаламыз в общем. Өзім тесіп сайын, давай өзім тесіп сайын. Металл. Че там, ары қарай металдан ұрамыз ба, или... Так, анализ жасайық, анализ жасайық. Так, міне мына жақтарды металл қылған. Металдарды қисық-мисық қылып тістеп тастаған. Центральный? Иә. Менің ойымша, иә, дұрыс айтып отқан сияқтысың, Леон. Жаңағы темірдің артында лут сияқты, потому что қара, мына жақтарда дәм болсын салып тастаған. Гараж, міне мынау деген яри лутовой осы. Міне осы лутовой. И ана металдан ұратын болсақ, ары қарай лутовойға қарата кетіп қаламыз біз деген.
На центральный ден рай. Снен, снен ради. Сюда бер атлас. Мендежок, мендежок. И жо... Татар... Мессан! Мажақта ящик жата, прикинь? Аз-маз лут бар шынды. Веревка... Сыртында, үйдің сыртында мұнандай лут болатын болса, үйдің ішінде өші жоз кішара. Полы стена аржағы шкаф болу керек те ойлау отырым енді. Ал давай. Мәссаған. Турца челекен дұрыс. Так. Идеально. О, слипер жатыр. Идеально. Мың жарым порох, бисім сера. Так, аты... Әртүрлі санмен басқадам, я. МВК есік топсеттердің заттары бар, я. Емая, бур. Әртүрлі автоматтар. Как бы соло үй бұл дегенде. Жаңа адамның үйі болмай шықты. Но, бірақ бізге дейін керек ресурстардың барлығы бар. Ең главный уголь. Бізде сера көп қой. Бір есікті сындырып көргім келеді, бірақ бірінші налогтардың бәрін таска кетіп тастайық, давай. Че там добьем, да? Уже ары қарай тағы да бір есігі. Как думаешь, ары қарай жарған жақсы ма, жарған жармай қойған жақсы ма? Ұлтауай болу мүмкін қандай, жай? Мына жақта не жатыр, ештеңе жатқан жоқ па? Верстак жаттар жоқ қой. Верстак дымы жоқ, иә. Сонда да жасап көрейінші, давайте. О, мықты болды. Ойбай, ойбай, ойбай. Опасно екен. Думаешь? Мынаны қарай, е-мое, че? Ары қарай гаражға шықты ма? Иә, гаражға шықты. Гаражның бер жағында тағы да бірдеңе бар, мынаны қарай, ей. Меніңше болу керек, қара ар жағында тағы да бір үстіне көтеріліп кететін бір есік бар. Мына гараж кім жақ шығатын жер мынау. Иә, ол шығатын жер. А, мынау че, мынау че, мынау. Әрине. О, угадали. Угадали просто. Иә. Че там не? Нормально так луттар бар. Үшінші верстак бар. И миллион автомат. Просто миллион автомат бар. Ой, ё-моё. Здоровье көтеретін. Керек заттарды алайық та зыстайық мына жерден. Последний, последний кебеткілерден осы үй қалды енді. Давайте осы үйді қарастырып жүрейік. Последний кебеткілердің арасында. Мәс саған тез жарылып отыр. Найс. Мәс саған үшінші үстік. Гломи. АК-47 МП5. Так, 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 застроить, застроить надо, застроить надо. Застроить. Нормально. Тихо, родной. Эй, на ноги иди, иди, нормально так ресурс порвай. Ема, она мара, ема, супер. Ема. Синглер босс. Хил, патроны. Компонент. Аирдроп пар еще. Топсет паркан, фул. Ай, бай, болтовка еще. Топсетін кейу аламыз қазір. Сықиған. Глоуми дейт. Нау, манағы адам емес екен. Но бірақ та дай біз жаңағы адамды іздеміздіп, уже нормаль так ресурсға байып беттік ба деп отырым бол. Нан ляқтырып саймыз. Неде олса онда тасық, емі? Нормаль так ресурс. Неде олса қызық болды. Бір адамды іздеміздіп, барлығын рейдетіп тастадық. Еще. Әрейден окуп қашықтық. И біз осыдан тұқтағымыз келген жоқ. Ананың үйін обязательно табу керек. И бізде ең главный қалып тұрған үй, ол манағы клановый. И оған жақсылап тұрып дайындалу керек, әлде де сера фарм ету керек, и антирейттерге жүгіру керек. Пока ол үйге асыққан жоқпыз. Осы островта басқа да үйлер іздедік, айсбергтерді қарақпайдық. Ол жақта тағы да бір кебеткілер бар шығар. Может, манағы адамның үйі шығар. Неге десеңіздер, ол военный туннельге жақын тұрды. Соны іздеп жүрген кезде бір сырт қапталған бір үйді таптық. Опа, опа, тақ-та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 -
қарайды, осының қаздың үйі болуы мүмкін. Мына жақта айсбергтерде бір үй тұр екен, но бірақ оның зары рейдетіп кеткен. О-о-о, наңғара қара-қара мына мен таудың үстіне кел, мына жаққа кел. Қандай үй екенін көресің. Кам 4 бұрышты үлкен үй, бір слой буфермен и барлық жақтарын огражать етіп тастаған. Анау клановый үй оның үйі емес, мынау сияқты мынаның жаңағы палачтың үйі бар ғой. Надан былай секіріп ар жаққа қаратамын.
проверка ретінде жасақ пайтсам бот. Есік на жерде үсті металл қапталдарының барлығы тас. Бірақ код ой замық тұрнада деген. Яре тимейті бар деген сөз қо. Үлкен үй бірақтам. Лута ойын қаз көруге олады. Ракета мен бар осы центрден бақ жетсек бар қо. Ракета мен чисті. Мен өмші лута ойын табуымызға болады. Сен үшерлерде ол мен қом жасайын. Егор, ракета азаттар жасау алып қайтайын мен деген. Бұл серверде менде ешқандай да изучение болған жоқ. Көп изучение Леонда болды. Но бірақ Леон ракета мен сишканы изучать етпеген. Менде кит баяц болды. Соң ішінен ракета мен сишканы алдым да содан экспо жасап жаймен изучать еттім. И оның барлығын крафт жасатқан кезде Леон жақын жерден бір пещера тауып алды. И оның қасында бір кибет кісі болды сол озамокпен. Біз ойладық, жаңағы адам пещерада тұрады шығар. Мына кішкентай кибет кісі чисто хомға қойып қойған. И соны қарақпай тек дедік. Ана тп жасауға кибет кісі қарап. Сходятся, что-то сходятся. Замогы соло замок, я сені айтқаныңдай. Кеттік онда пещераның ішін бір қарап шығайық. Бірақ пещерада отыратын болса ема МВК слойлар кетеді ғой. А мынау көтерілетін былай. Понял. Аржа. Екінші часть бар шығар бұның. О, ажық. Не заряженный, но. Что ж, заряженный пещера мынау деген. До конца көріп көтек, до конца. Я. Заряженный мынау деген. Но пещерада тұрмайды онда. Я пещерада тұрмайды. Жағын нәңгілді үй бар ғой. Меніңше сода тұратын сияқты. Бұл қазекеңді іздеу үшін біз барлық жерді қарадық. Но что-то таба алмай отырық. Ракета крафтит атқан кезде қапталымызда біреулер кланова үйдері жетіп жатырды. Ондай қатты үлкен емес болса барып антирейд жасап көрейік дедік. Ананы рейд етсек. 8 шишкадай лақтырып тұрады вообще. Қой, одан да көп лақтырған сияқты меніңше. Туына жерде бір үй тұр әне, металдан жасалған. Сол ма екен? Алдымызда вышкалар бар. А жоқ, заряженный. А, не оно. ПВО-лар тұр ана жерде деген. Иә, астымызда бір тастан жасалған үй тұр сосын. Осы жан жақта осы бүкіл остров бар ғой, не бүкіл остров. Вайна туннелінің островы бүкіл соның қапталдарындағы соған жақын сол жақта барлық үйдер үйдеп сол керек бізге бар ғой. Может бірінші осыны бақ не ма? Нормально, үй жаққа жақын. Давай этого бақ. Бұл жерде ол. Так, центральныйден ұрайық не де болса. Ку-ку, бэби. Болды ғой. Шкаф жоқ. Так, лестница бар менде түсем. Ракетам бұлтыр да. Проход қайда? Проход кіретін жер қайда бұның? Мынау ғой да кіретін жері. Мынау ғой кіретін жері да. Так, мынадан былай кіретін болса, анау онда проход. Так, анау проход, мынау шар лутовой онда. Мен өмші. Былай тұр. Опа, трубқа тигіздім бір. Ішінде немен жатыр? Шкаф. Так. Мынау енді ол емес. Бомж екен. Үйдегі оның ішінде важный луттар бар. Хазматтар соларды алшы. Киетін бұйырса хазматтарды. Печкілердің ішінде метал ғой. Ё-май-ё. Ішіне қарата секірейік. Опана. Қалмайық тек самый главный. Дала влажын спирт тұр жаман қардың затынан. Ну енді ракета, как бы металға 8 ракета кету керек, и центральный жаратшарымды ойлап отырмын, енді қазір бір санап көрейін. Ар жағы МВК болат шарды отырмын енді, но жалпы былай ойлап қойғанымша. Иә, МВК екен. МВК слой. Ну, жақсы, не де болса осы МВК-дан ұрай. Так, МВК слой сынды. Так, алдымда МВК есік күтіп тұр да, и залутыны бір адам жатыр. Менде лестница бар. Так, залуты штаптым. Топсетпен. Саған топсет дайын есік шо, Леон? И ешіктердің ішінде деген. Ну, ондай қатты ресурс жоқ. Жат. Так, аты деген. World деген екен да. Жаңа қазы емес.
Шкафында олу керек. Я шкафында таптым, верстагында таптым, бәрін таптым. Бірақ самый главный лутығайық декен. Тек сондағы тек бір ящик па мынау ма? Чё-то не верится, чё-то не верится. Үйінде деген вообще ресурс жоқ шкафында, ё-моё. Но бірақ та негізі біз ресурсқа емес. Жаңа қазды табу үшін жүрік қо. Но сонда да енді ресурс болмаса да обидналау олады екен. Бірақ енді мана қазы емес екен тексердік қо. Самый главный бізге сол қо. Ана жерде тағы да бір, мына жерде бір клановый үй болды. Бұйырса соны рейдетуіміз керек бізге онда. Мана шығып кеткен бірден. Палач па? Е? Серверден шығып кеткен ба? Онлайн емес, е. Блин, онда серверден шығып кетсе оны табу вообще қиын болады ғой. Ну ничего, сонда да бар ғой, қазір барлығын рейд тұрсамыз, енді тұрсамыз. Е, бұл қаз серверден шығып кеткен екен. И еще оның үйін әлі таба алмай жүрік. Енді манағы клановый үйге келдік. Оны обязательно рейд ету керек болды бізге. Үйден жаймен ракета скрафтетіп алдық та рейдімізді бастадық. Так, мен лестница алдым. Окей. Так. Наоборот, мына жерден жасайық та. Ана слой ғой, буфер ғой бәрі. Ема! А, скоростной ракетами тур-тур-тур-тур-тану. Бисю! Читер? Алтау! Читер она походу. Читер походу, я отнайт по яху я нинде. Репортехтер дель газер. Айда. Нетр. Бэр лехтер отканчер. Бэр чатка жазватру. Ангара, ну, жигур жит хорош бэр походу. Без гигиль пхалмас он курсно. Ангара, мэ, уже вон адам да ультрапсад. Я, вон адам да ультрапсад уж. Ага. Химана. На тұрсыңғары. Ой! Түсіп кеттім мен! Бәлін! Кәз барым. Сен ана гантраптар жаймен барар сындырай өш мен түскен жүрінде. Киркама бірден аппайды шейден. Неге? Шумна олма ұшында түскен. Біз ракета мен рейдит отық қой, какой шумна олмас деймі қума ше. Байдет отын жүрдің. Сұпырым бірінші мен. Так, МВК есік. Ящиктер тұр. Жестко, ма? И, дегим, просто полный гантрап по ее не пали? Кайс. Подожди, подожди, подожди. Ема. Мана адам бер осы үйді рейдетпейсің бе дейшіш мағаны. Ааа. Леонынан таспысай мен, мынан таспысай, таспысай. Ема бірінші, бірінші басынан бастап, мынандай лут шығады болса. Гант... Анақты гантрап бар, ойлай. Я, білем, білем. Мисалы бар ғой, мынаның үстіне әдейі, есіше ракета лақтырып кетемін, типа, заряженный, да, типа. Келесің ішінде біреу болып атса, ракетамен өлтіре қоярсың, мен ананы үйге апарып тастаймын. Түсіп кетті ғой, әнерге білем. Бай, біз, біз жоқ кезде адам келіп қалған жоқ па екен әйтеуір, Леон? Тезірек тартылшы, братешка, тезірек тартылшы, ё-ма-йо. Ракетін сен алдым өзіме, Леон мешок па струпы жатыр. Ой, бай, ой. Гантрап па сөйлеу олес, қай жерек. Мына гантрапты сындырайыншы мен. Ема, 1900 МВК. Үйдің полностью МВК ме апдет тұсайым газ бар ғой. Ема, нәрттің. Қайс. Ема, граниктер. Топсет, тағы гантрап. Дальше 100%. Наларды тағы да тасық байтек. Арғарай вообще не болады. Құдай білсін, құдай білсін. Арғарай не болады. Миллион. Ене қабір. Е, зақ жасайсалшы. Кебейтке жасайсалшы. Тар салуға. Асып жермейм үшін де. Скраптарды алып саған апыра өрім. Е, алып келер, алып келер. Пока что кит дом алып. Сал, сал, сал. Ресурстарды сал. Поселка. Айбай, неше миллион тас на жерде. Компонент. Ал кеттік, ал до конца дорежім. В общем, ресурстардың бәрін сықитып тасыдық. Тағдып. Ема, мынаның үйі деген просто гантраптың гантрапы ғой үйі деген. Ё-майо. Миллион гантрап ана жерде бар, просто үйінде деген. Миллион. Ема, ана үйдің хозяины бар ғой. Кіргенде, ема, біз мана өліп қалатын еді. Құдай сақтасын, чё за үй екен. Вообще непонятный үй, в общем. Так, гантрап тұр-тұр, ема, жестко, жестко просто. Бәрін сындыр в натуре. Видим, да. Мынау кәм ловушканы өлтірген екен, мына үйдің иесі бар ғой натуре, походу. Держи дверьдің видеосын көп қарайтын жігіт-ау деймін.
На жерде де гантрап қояр. Я гантрап. Жестко, жестко прям. Ё-моё. Ладно, раз. Ну вообще жестко застроенный, прикинь. Прям жестко же строится. Я вот тут. Ютубе. Вермс. Ебать. А жерды, гантрап, а жерды. Ебать. Жерды мейн, кадимы. Ана жерды, прикинь. Не сирингды улмей қалған сонго. Ема. Ааа, на гантраптар түсіндім мен қандай екен. Түсік бірек олында последний раз на жерге. В общем, қандай гантраптар екен түсіндім әрине. Қаз үйден шықып барам қазір. Бұл гантраптарды қалай жару керек екен білеміз. Кетмей сан бір көрсет жүрін кел мінеққа. Көрін кел, өліп барат сонғы, кел бер кел. Қарам, на жаққа кел. Міне, на жаққа мін жаймен түсік бітпе бірақ. Енді астын қара, ана тесікті қара. Мына тесікті өрт түсің міне. Сол жақта екі гантрап. Мына жерде екі гантрап міне. Мына жерде екі гантрап. Ар жағында тоже екі гантрап. Понял? Просто кәм миллион гантрап үйінде деген. Гантраптың аға. Қалай, қалай зарвалса, әлі, манадан нормайлы аттырдың қой мен. Ууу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 ooo Ема, әне тұр. Үш гантрап тұр ғой просто, үш. Нан мен атып сындырмасам былай сындыра алмаймын. Ема, мына строитель бар ғой, натуре кәм бар ғой. Строитель соға, оқыған адам ғой деймін, походу бар ғой. Нан қызыл дипломы бар, 100% мына адамның бар ғой. Сындырдым бәрін. Неше ракеталарым жатыр менің деген. Жоқ бол албасы орыстарға сенбейміз біз. Ема. Ема, мен мынаны жарып отырмын ғой, манада мына жерді жарып отырмын. Олар мынақта тұр екен ғой. Тиха. Лута ойына кірдім. Ойлап көрейікші. Чектетпеймін бе бірінші кіріп. Тиха, мына зат қайда шкаф? Жоқ па не? Ішінде лут тұр. Мәс саған. Лучок. Походу жаңағы нычка, е. Но бірақ где шкаф? Шкаф жоқ игрить сөзірқ ба? Тұра-тұр. Біз өше шкафын сындырған жоқпыз, да? Или может шкафын сплэшпен, ракетамен бірдейме сынып кеткен шар? Шкаф бар на еде. Шкаф бар на еде. Потому что мен лесенсе ала алмай тұрым. Ё-моё, шкаф қайда екен? Ну ойланып көрейміз. Давайте, балалар, бәріміз бірге ойланайық. Менің ойымша просто идеальный рейд болған сияқты. Келесі есте олады. Қай жерде гантраптар тұратын. Найдың шыққан ресурстың барлығын полностью тасыдық. Үйімізді полностью МВК-ға дамып тастадым. И потом островта рейдетін үй қалған жоқ. Басқа жақтағы үйлерді тауып рейдетін келген жоқ. Біз тек қана островтағы үйлерді рейдетеміз дедік. Дәл осылай менің выживанием бітті. Де, до конца қарағандарың үшін сендерге көп көп рахмет. Бұйырса алдағы уақытта тағы да жесткий роликтер күтіңдер. Есть стримдер.